армысыздар ардақты көрермен эфирде әлеумет сіздермен бірге мен ауғанбек манарбекұлы біз бүгін елбасының ұлы даланың жеті қыры атты жаңа мақаласы туралы ой қозғайтын боламыз студиямыздың қонағы қорғанбек аманжолұлы қош келіпсіз қорғанбек ғалымтайұлы сіздің жуырда осы көкшетау қаласында күні кеше арнайы шығармашылық кешіңіз өтті осы орайда бұл кештің мақсат міндеттері қандай болды және оның аясында өрбіген ә, сырсұхбаттан бөлісе отырсаңыз еше туған жеріміз көкшетауға келіп ел жұртымызбен сағынышып қауышып бір әдемі жиын әдемі кеш өтті ол өзі бір екі ай жаңағы ә, дайындалып ә, осы көкшетаудың басшы азаматтары мынау ә, мағжан жұмабаев атындағы облыстық ә, кітапхананың ұжымы ә, қызметкер қыздары соған ерекше мән беріп өзіммен хабарласып сол дайындық барысында көп жұмыстар жүргізді соның нәтижесінде кешегі кешімізде бір әдемі жиын болды бұның енді форматы ә, менің ә, 15 бес шақты кітабым кітабымның ә, электронды нұсқасы ә, жасалып ә, соның презентациясы түрінде өтті ә, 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 ол, ек, ол екі арада ә, осының бәрі менің алпыс бес жылдығыммен тұспа тұс келіп осы көкшеде, көкшедегі өзім талай жылдар еңбек еткен жастық шағым өткен ө, жарқын жылдарым өткен көкшетаудың зиялы қауымы замандастар әдебиетшілер төлеген қажыбаев бастаған өздерінің жылы лебіздерін жарды сөздерін айтып біздің былай азын жаңағы еңбегімізге өздерінің сол ілтипатты пікірлерін оң бағаларын білдірді содан жаңағы кеше сондай туған жеріміздің жаңағы құшағында тербелгендей болып бүгін таңертең жақсы көңіл күйде отырған жайымыз бар тамаша қорғанбек аға сізді көкше өңірінің аяулы перзенттерінің бірі ретінде көкше өлкесінің тарихын таныған азамат ретінде білеміз осы орайда мынау елбасының ұлы даланың жеті қыры атты мақаласы қазақ тарихын қайта қалыптастыруда қайтадан тани білуде жас ұрпаққа осы тарихтың жаңағы тағылымымен тәрбиелей білуді көздейді осы орайда көкше өңірінің тарихынан өзіңіз сыр шерткен бірнеше еңбектеріңіз бар ол жаңа қанай би бабамыздың а, бодан кейінг абылай хандардың зеренді өңірінің тарихына байланысты осы орайда сөз қозғай отырсақ көкше өңірінің тарихынан бүгінгі ұрпақтарымыз қандай дүниеден кенде қалып нені білмей жүр дұрыс айтасың мына елбасымыздың ұлы даланың жеті қыры еңбегі біздің ой санамызды бір тағы бір жаңа қырлармен байытып тарихымызға бір одан сайын тереңірек қарауға ә, ә, соны салмақтай түсуге ә, ә, жақсы негіз салып отыр әрине ә, тарих тарихымыз ә, көптен бері зерделеніп те келе жатыр ә, соған бұрынғыдан да баса мән беруге шақырып отыр ә, ұлы даланың жеті қыры қазақ үшін ә, ең қасиетті нәрсе ә, біздің қазіргі тәуелсіздік жағдайымызда қазақтың өзінің ұлы даласы ұлы далада болған тарих сол тарихтың барысында өзінің құрған мемлекеттіліктері халық ретінде қалыптасуы ерліктерінің жасалуы мінез құлқының салт дәстүрлерінің тілінің дінінің ділінің қалыптасуы осының бәрі елбасы айтқан ұлы даланың жеті қырына жаңағы жан жақтан жаңағы ағылып ә, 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 ә ә, ә келіп жатқан бұлақтардай келіп бастарын қосады ғой ал енді ә, ә, елім деген жерім деген санасы ә, бар азамат қандай жағдайда болсын ә, осы ә, қырларға өзінің үлесін ә, қоспай тұра алмайды оның оның ұстанымы принцип принциптері жаңағы бәрібір соған алып келеді егер ол шын мәнісіндегі азамат болатын болса жаңағы некрасовтың айтқан сөзі бар ғой жаңағы ақын бол ақын болу жаңағы міндет емес жаңағы азамат болу міндетің деп сонда біз ақын болсақ та жазушы болсақ та суретші болсақ та мінекей мәселеге осы азаматтық қырынан келу керек елбасының айтып отырғаны осы бір жағынан ал енді біздің Мінау, көкшетау өңіріні келетін болсақ бұл жерде қазақтың ұлы тарихтары жасалған ы орда қонған жер көкшетаудан сонау қазақтың қасиетті түркістанға жол тартылған абылайдың қара жолы ал сол тарихты жасаған өзінің көкше өңірінің ә, біздің ә, ата бабаларымыз бар оның ең біріншісі ә, айтар, айтар болсақ ә, енді бірінші екінші деп нөмірлемей ақ қояйық әрине ә, абылайды таққа қондырған қанай би ту, ә, ту баста ә, абылайды хан көтерген ә, қамқоры қарауылдың қанай шешен деп мағжанайтып айтып кеткен осы бір ауыз сөз бізді қаншама сырларға жетелейді менің осыдан ширек қасырдың арысында шыққан мынау зеренді қарағайлары деген кітабым бар осы зеренді қарағайлары кітабы шыққаннан кейін біздің зеренді ауданының жұртшылығы сол кездегі ө, әкім басшылары қуанып бұл зерендінің атымен шыққан бірінші кітап екен өзі біз бұл кісіні шақырып мынау тұсаукесерін өткізейік деп сөйтіп мені алматыда жүрген мені шақырды ә, сонда келдім ә, ә, баян Жанғалып деген үлкен ағамызды бәріңіз білесіздер мен ол өзі жас кезімнен өзі батасын алған, ө, алған мы, алғанмын мен зереңдінің аудандық газетінде бастап істедім ғой мың тоғыз жүз жылдан бастап сонда осы кітаптың тұсаукесерінде баян ағамыз Ө, сөз сөйледі Ө, сонда былай деді қорғанбек айналайын мен мына сенің зереңді қарағайларыңның ішін түгел араладым жақсы жақсы нәрселер таптым ал енді бұл зеренді қарағайлары дегенде сен зеренді қарағайларын тереңдете түсуің керек зереңдінің басты басты қарағайларын зереңдінің тарихының басты басты тұлғаларын табуын керек бұдан ары қарайғы жағдайда бұл осы айтқандарым сенің менің есіңде болсын деп сүйдеді. соны мен ойыма түйіп қалдым ойыма түйіп қалдым да ә, бір екі ек, үш жыл өткенде ә, осы сол кезде осы қанай биге ас берілді түркістаннан топырақ әкелінді ә, осы осы жерде мына солдат көлінің жағасында Ә, бір, бір серпілісті жағдайлар болды ә, сол маған да қозғау салып баян ағамның айтқан жаңағы сөзі қозғау салып мен ә, қанай абылай деген поэмамды жаздым ол еліміздің бас газеті ә, егемен қазақстанда тұтасымен үлкен бір бетте жарық көрді ә. сонда мен ә, қанай би бабамыздың өмір тарихынан ә, қазақтың елдігіне сіңірген еңбегінен оның абылайдың ордасын нақ осы бурабайда тігілуіне үлкен себепкер болғандығы жайлы біраз жайларды мына поэзия тілімен өрнектедім оған біраз кісілер өздерінің жақсы оң пікірлерін айтты поэма былай басталады бірер шумақ оқып жіберейік атыңнан айналайын қанай баба жырламай жайланайын қалай ғана мұңданып әруағың мұнартқандай жарқырап нұр шашқанда талай дана тұсында абылайдың құтпан едің ұшына тілдің найза тұтқан едің қазақта сөз қалдырмай қазып айтып азаптан алып талай шыққан едің семсерін қиып намыс жыртқан едің серкесі серек туған сырттан едің суғарған шешендікті даналықпен сөгілген көкалалы бұлттан едің халқына туғызбаққа күн мен айын көтеріп ақ киізге абылайын алашқа алтын заман орнатысқан дариға ұмытсын кім би ғанайын деп бір осы, осылай, осылай толғап ба, бас, бастап едім й бәрекелді ага қорғанбек ғалымтайұлы мынау көкше өңірінің тарихына келген кезде әсіресе абылай ханның заманын зерделеу біздің өңір тарихшылары үшін аса маңызды дүние осы орайда жаңа сөзіңізді айтып өткен өзіңіздің абылайдың қара жолының бойымен біздің телеарна және осы көкше өңірінің азаматтары бірлесе отырып түркістанға дейін бір арнайы экспедиция жол тартқан еді бұл жазда осы экспедицияның еңбегін барысынан өздеріңізде қабардар хабардар боларсыздар осы орайда жалпы абылай заманын зерделеу абылайдың тұлғасын таныта білуде көкшетаудың орны қандай болмақ көкшетаулықтардың міндеті қандай болмақ бұл абылай қазақ үшін өте үлкен қасиетті тұлға Қым... абылай қазақ көрсетіліп та келеді бірақ енді осы дәл көкшетауға қатысты көрсетілуі көкшетауда жаңағы кім айтқан ғой жаңағы Арс-арстан арыстан толыбай ақын мінекей қылады мекер жерде байлар сауда топ бұзар батыр жігіт қалың жауда сұрасаң абылайдың тұрған жері қан болған 48 жыл көкшетауда дейді ал енді ө... абылай өзі 70-тің маңында жаңағы алпыс ден 69-ға қарағанда жаңағы қайтыс болды дейді жаңағы одан кейбір деректерде 71-ге келді дейді мейлі қалай болғанда да оның 48 сегіз жылы көкшетауда өтетін болса сол өмірдің онда тұтас жаңағы абылайдың өмірі хандық құрып тұрған кездегі дәуірлеп тұрған кезіндегі қазақтың елін ел қылып тұрған кездегі өмірі түгелдей көкшетаумен байланысты ғой сондықтан осы көкшетаумен байланысты көрсетілуі кемшін соғып жатқаны ол анық ә. абылай туралы біздің сәкен жүнісі ағамыздың да осы қалам тартпақшы ойлары болған өзінің аузынан естігем бірақ ол кісі ол арманына жете жет алмай кетті Ә, ал енді бұл болашақ қаламгерлердің ә, әрине ә, өте назарда ұстайтын ә, нәр, нәрсесі деп ойлаймын өйткені ә, бұл бұл жердегі көкшетаудың мәртебесін көтерейікші ә, ә, деген бір жерсілдік, бәғын, жерсілдік бәғын, нәрсе емес бұл шындықты айтудың ә, тарихты бұрмаламаудың со, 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 сол сол жаңағы көзқарастан ғана жаңағы жасалуы керек абылайдың ал енді мен өзімше жаңағы осы жерлерде бір жаңағы паяманың орта тұсында көкшетауға қатысты жерлерін былай суреттеп кеткен жерлерім бар абылайды бурабайға жаңағы жиырма жасында әкеле жатқанда қанай бастап ортада ұқсап абылай туған айға бүгелмей бет түзеді бурабайға орданы салтанаттап қондырудың билегі болып тұрды биғанайда ә, сарыарқа сандал сағым сары белі көкшетау кө көк, жетау, көк, бөтеге, көк жаудыр көлі асқандай оқжетпестің қиясына арналған абылайға көңіл төрі етегі кербез көкше шомбалтасы қарағай қалың жыныс көлдің басы аумағы ат шаптырым алаңқайға орнады абылайдың ақ басына бурабайдың орда қонған хан жайлау қызыл ағаш олда болған қанайдың түсіндегі қара бүркіт қыдырлы абылай боп самғадарман көкшетау күмбірледі күйлі көкірек ақ бас айтып тілек ел әр әруақты хан келгеннің белгісіндей ә, аспаннан жауып тұрды нұр сүркіреп қалың ел қаумаласып етті ниет ақжарма ағытылып кетті тиек айнакөл жағасында шаттанысып аққайың ормандары кетті билеп деп кететін жерлері бар тамаша суреткеріңіз қорғанбек қалымтайұлы бұл орайда жалпы көкше өңірінің жас өрендеріне мынау өлкетанушылық қызметте көптеген істер қолға алынып жатыр бұның орайда жаңа абылайдың заманындағы қазақ хандығының заманындағы бірегей тұлғаларымыз батырларымыз үмбетей жырау бастаған бөгенбай батыр бастаған қабанбай батырлардың елі осы ақмола жерінде ына ерейментау жағында айта отырайық осы орайда осы замандастардың бір белгілі жаңағы топтастырып жүйелеп еңбек етуге бірегей енді көш бастайтын азаматтардың бірі өзіңіз деп ойлаймыз осы орайда шығармашылық ізденістеріңіз қай бағытта бүгінде көкшетау төңірегінде өзі әр көкшетаудың әр пұшпағы өзі көкшетау үлкен бір аймақтың жалпы атауы деп есептегенде жаңағы қазір ереймен де кіреді жаңағы анау қорғалдын жағы бұл жағы мына жақта жаңағы жақсы қима Бұрабай төңірегі осы зеренді төңірегі ә, жаңа айттым қойанды, Ө, тарих тарихы үлкен және бұл үлкен тарихты игеру де жаңағы үлкен еңбекті қажет етеді осы жағына мен ереймен төңірегінің жігіттеріне риза болатының бар Ө, олар ереймен деген атпен жаңағы ерейменнің тарихынан қалың қалың қазір төрт кітап шығарды көрдіңіз ба кәдімгі сонау қанжығалы бөгенбайдан бастап анау олжабайдан бастап кейінгі жаңағы осы қазіргі күнге дейінгі тарихын түгел қопарыстырып жазып осы энциклопедиясын да шығарды ал енді мен өзім жаңағы егемен қазақстанда істеп жүрген уақытымда осы соңғы соңғы айға дейін мен егемен қазақстан журнал газетінде ә, істедім ә, соңғы қызметім егемен қазақстан газеті бас редакторының орынбасары енді ә, пенсияға шыққаннан кейін қазір ұлттық аударма бюросы елбасы айтқан жаңағы дүниежүзідеі таңдаулы жүз оқулықты аударып аудару ісімен шұғылданып жатырмыз ғой сол кезде мен мынау зердемде жалауы бар деген зереңді зереңді өңірінің таза осы несіне арналған үлкен бір мақала жаздым ә, соны маған жазуға сол кездегі зереңді ә, ауданының әкімі болып тұрған ә, мәлгаждар тәткеев қозғау салды звондап аға осы біздің зереңдінің тарихынан бір мақала жазыңызшы деп жаңағы көрдіңіз ба ақыны әкімі ақынға звондап жаңағы қозғау салып жаңағы біздің тарих содан әі қозғау салдым расында дұрыс айтып отыр екен ау деп мен жаңағы білетін тарихымның бәрін төгіп төгіп жаздым былтыр былтыр осы ел ол да елбасының еңбегінен туындап жатқан мына туған туған жер жаңағы бағдарламалары бойынша жер төресі жыр еркесі бурабайда туған баба тарих деп жаңағы үлкен тағы бір мақала жаздым егемен қазақстанның еліміздің жаңағы бас газеті отанымыздың бас газеті деп елбасы қадап тұрып айтқан газеттің бетінде ол да жарияланды көп өзінің оң пікірлер келіп жатты ал енді көкшетау абылайды таққа қондырған жер О, абылайдың ордасы болған жер жаңағы қырық сегіз жыл одан кейін кенесары өзінің жорықты жолдарын осы көкшетаудан бастады ғой көкшетаудан бастады көкшетаудың халқы мына атығай қарауыл еріп барды анау ә, ең соңғы нүктесіне дейін жаңағы апагейіне дейін бір, бірге болды сонда оның батагөй биі ә, бөгенбай болды бөгенбай бөгенбай би иә yeah, бөгенбай би ә, ал жаңағы қарауылдың арлан шамай ә, ә, тағы басқа батырлары соның қасында болды бектауыл баубек батыр жаңағы түгел сол батырларының өзі өзінің жаңағы ерліктері өздері жеке жеке бір тарих өзі былай қарап тұрсаң оның оның ар жағында жаңағы абылайға жаңағы қызмет еткен тұста қанай би мұсақұл палуанды ташкентке алып барып жаңағы ташкентке қазақтың билігі жүріп тұрған кез балуан күреске салады сол мұсақұлдың ол малбақтының баласы мұсақұл мұсақұл тарағай жайылған деген үлкен ел бар ғой мінекей соның ішіндегі мұсақұл мұсақұл қазір үлкен үш жүзге жуық жаңағы шаңырағы бар қаншама азаматтар шыққан сонда мұсақұл мұсақұл өзбектің Қарағаплан деген палуанын жеңіп оның астындағы құбакер тұлпары мініп барған бәйгенің алдынан, алдынан келіп жаңағы сондай үлкен абыройға бөленеді ал енді ақансерінің келінгікейі ақан серінің құлагері өзінің, өзінің алдындағы м жүз жыл 150 жыл, жыл, жыл бұрынғы осы құбагерлерден шығып отыр ғой құлагердің алдында құбагер болды деп айта аламыз ә, біз қазақ күресін жаңғыртып жатырмыз қазақ күресінің біз білетін алғашқы палуаны жаңағы мұсақыл палуан ал енді ә, сол ә, мұсақылдың бір баласы рай деген рай деген баласы ә, абыл, абылайдың ә, несі жұлдызшысы ә, кө, көрегені болған а, абылайдың абылай өзі кө, менің көрегенім деп атаған екен а, а, ол жаңағы он бес жасынан бастап ерекше қасиеті болғандықтан абылай ордаға алдыртып қасында отырғызып қойған екен осындай осындай тарихтар көп ал енді кенесарының анау жорықты жолдарында қасіретпен аяқталатын жерлерде жаңағы мына осы қалың қарауыл зерендінің елі қасында болған жаңағы одан мен әлгі іс насырға шауып бара жатқан кезде мен енді біз ол тарихқа біз баға бере алмаймыз енді біз өре төреші емеспіз айналайын дәл нақты не жағдайлар болды Бүгін бай бай мен бата, бата бұзылып кетті ау бата бұзылып кетті онда мен бұл істің басында мен жоқпын болмаймын деп біраз жаңағы қарауылдың қалың елін соңынан ертіп мына ата қонысқа қайтадан алып келген ғой егер өйтпеген жағдайда жаңағы біз сияқты ұрпақтары қазір жүрер ме жүрмес пе деген әңгіме ал енді осы жазда сол мүсақұл бабаларына арнап ас берді жаңағы сол ұрпақтары келіп жаңағы үлкен толғауымызды оқыдық жаңағы мұсақұлдың ташкентке барған жаңағы күресін қана қанай ертіп апарған ғой жаңағы қана ненің атын шығарып ал ә, мынау жақсы қима жерінде жаңағы е, көлдінің есілде есіл мен ә, теріс аққанның тоғысқан жерінде бектауыл баубек батыр кенесар, кенесарының бас батырларының бірі ол, ол да жаңағы ә, ә, тұтқынға бірге түскен жаңағы қара деген сүйін сүйінғара емес Ба, тағ, а, а, е, е, есімін ұмытып қырғыз батырын бұрын ол құтқарып жүрген екен сосын қыр, қырғыздың батыры ана өлімге қимай бектауыл баубек батырды ол құтқарып жібереді жаңағы сонда келіп ө, бұл ресейдің ұлықтарына да жақпайды ғой енді мына жерде елін жинап көлденең есілде тұрады кішкене түбек дейтін жер бар сосын 18 сегіз жыл тұрғаннан кейін оны сібірге жер аударады бектауыл баубек батырды бала баубек кен, хан кененің бала баубек батыры сонда мен енді елге елден топырақ маған бұйырмас деп мен олай пылай болып кетсем мынау соны белгі белгі етіп жерле, жерлерсіңдер деп шынашағын шауып беріп кеткен ғой шауып беріп кетеді соны соған шаусағына балалары артынан белгі орнатады оның ө, біздің осы жігіттер барып тапты өзінің ұрпақтары барып тапты түменді түбенде ешім деген жерден жаңағы қабірін тапты апарып құлпытас орнатты ас берді оның екі жүз жылдығы келе жатыр мінекей өткен, өткен осы бір айдай бұрын жаңағы ешімде жаңағы жақсы қима жерінде ә, еске алынып ас берілді мен барып қайттым жаңағы бектауыл баубек батырға арнағаны жырым, жырымды оқыдым осылай осылай жаңағы үлесімізді қосып келе жатырмыз ал енді айта ә, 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 бер сосын құрғанбек аға мынау ә, елбасының рухани жаңғыру мақаласы осы мәдениет саласындағы жалпы руханият саласындағы бірталай істердің бастауы болды үлкен қозғау салды осы орайда өзіңіз айтып отырған жаңаы бектауыл баубек батырдың бөгенбай бидің өзге де осы өңірдің көптеген азаматтарының бұрын ел біле бермеген жас ұрпақ біле бермеген азаматтардың есімі қайта жаңғырып қайта түлеп жатыр осы орайда мынау туған жер бағдарламасының орны ерек деп ойлаймыз өзіңіз журналистика саласында қырық бес жыл қалам тербедіңіз бұл өңірдегі ел азаматтарының өңірдің дамуына жалпы өңірдің тыныс тіршілігіне қосып отырған үлесін қалай бағалайсыз енді ө көкшетаудың елі жері әрқашан елдің назарын, назарында болған ә, болып та келеді ә, қазақтың әрбір жері сияқты әр өңір сияқты көкшетаудың өзіндік ерекшеліктері сыр мен сымбаты ә, ә, мол оны мінекей ә, айтып отырмыз ә, осы ә, көкшетауда соңғы жылдары мына тарихын қозғауға тарихтың ана тұңғиықта жатқан қойнауда тасада жатқан тарихын былай ақтарып алуға деген сондай бір талпыныстар ұмтылыстар жақсы істер байқалады әрине жаңағы ө, бұған жаңағы қарсы әрекеттер де бар оны оны біз жасырмауымыз керек ө, оны оны көре білуіміз керек мәселен мына бурабайдың төңірегіндегі әлгі экскурсоводтар жаңағы ә, ә, сол жердегі талай жақсы жақсы музейлер бар ә, ә, соны бара қалсаңыз ә, осы тарихыңызды бұрмалап бұрмалап айтып ы ә, бұрынғы совет совет үкіметі заманындағы ә, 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 қағидалардан сондағы со, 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 тексттер мәтіндерден шыға осы адамның қарнын ашыратын жағдайлар көп кездеседі өткенде бір жаздағы бір жағдайларда бір жазушылар келгенде бір сол жағдай әңгіме де болды біраз өзі сосын естідім жаңағы осы облыстың басшылығы осы ішкі саясат деңгейінде дәрежесінде соған тапсырмалар беріп осы көкшетаудың келген меймандар талай меймандар келеді шетелден келеді басқа жерлерден келеді көршеден өзі өзіміздің жаңағы үлкен үлкен қалаларымыздан әртүрлі жаңағы өзі қазағымыз болсын басқа этностардың өкілдері болсын келеді соларға өзіміз жаңағы өзіміз, бір тарихымызды басқаша түсіндіріп тұрсақ жаңағы бурабайдың төңірегіндегі ы зираттарыдың бәрі абылай ханның осы қырық сегіз жылдық хандық еткен дәуірімен байланысты туған нәрселер анау ақылбай асылы болсын басқалары болсын соларды бір ізге түсіру керек сол сол бағытта жұмыстар істеліп те жатыр ғой деп ойлаймын осы жұмысты жаңағы бақылауға алып осы бір түйіндеп бір бір қалыпқа әбден бір түсіріп қойылуы керек қой деп ойлаймын қорғанбек ғалымтайұлы мынау өңір тарихы туралы сөз қозғаған кезде жер судың аты тарихтың хаты дейміз қазір көкше өңірінде мынау жер аттарының топономикалық көне атаулардың жаңағы бурабай төңірегінің болсын зеренді төңірегінің болсын өзге жалпы ақмола облысында іргелі істер атқарылып отыр осы орайда біздің елімізде жерімізде әр өңілкенің өңірдің жер судың тарихи атауларының қайта жаңғырту өзектілігі қандай әрине ө, бұл жаңағы ұлы даланың жеті қыры жеті қырын одан сайын ұштай түсуге дәл осы мәселе жаңағы көп көмегі тиеді мәселен мына біздің зер, зереңді мен көкшетаудың арасында зереңдіге жақын ғана ана айдарлы дейтін ауыл бар ә. ескендір итжанов деген бір қария ақын болған менің енді жаса, жас кезімде соны мына нұрмияш көбенов деген агроном ақын болды мына бурабайда сонда Нұрбиел, бірнеше кітабы шыққан ақын сонда ана еск, еск, ескендір атамыздың өлеңдерін аудандық газетке біз жариялап отырдық л әлгі нұрбияш айтатыны аллай менің бүкіл мына кісінің бір өлеңі менің бүкіл бүкіл жазған бүкіл творчествомнан артық қой жаңағы деп ана ақсақалдың жазған өлеңіне сол кісінің айдарлы қарамай шанқанбоздың тоқтығына айдарлы шауып шақтың деп басталатын елдің жердің тарихын айтатын көптеген жыр, жырлары бар ал енді айтайын деп отырғаным сол сол жердегі жаулыбай дейтін елдің үлкен атасы дүйсен саятшы дүйсен деген кісі болған ал сосы саятшы дүйсен жаңағы жалайыр жаңағы, жаңағы, шорамен дос болған Қа, қазыбек қазыбек би, қазыбек бидің жаңағы қарындас қарындасын алған қазыбек бидің қазыбек бидің күйеу баласы болған қазыбек бидің немере немер қызын ба сондай алған жалайыр шораға арнайы барып танысып анау алатаудың шыңдарында жұмыртқалаған бүркіттің балапаны керемет мықты болады деп сол жалайыр шорамен шора барып сол алатаудың бүркітінің жаңағы жұмыртқасынан балапан алып соны соны бүркіт бүркіт қылып ұстаған алабас бүркіт бұл иә аға енді жалайыр шораны қонақтап осы осы өңірге келген екен осы өңірге келген қонақтағанда ол кезде жаңағы бір күнге екі күнге келмейді сияқты айлап жатады жылдап қалып қояды мәселен сонда мына мына жердегі жаңағы айдарлы ауылының қасында ағып жатқан өзен ол ол оның ежелгі атауы шора өзені екен оған нақты тарихи дәлелдер бар ал біз осыны шора өзені атауы қайтарсақ бұл елдің арасын елдің арасында бір керемет бауырмалдылық керемет бір бірлік тудырмай ма екен осы жалайыр шораның ұрпақтары да бар көрінеді осы маңда осындай жағдайлар мәселен ол жа, жалғыз жаңағы мен бір ғана өз өзеннің атауына қатысып тұрмын қатысты айтып тұрмын ә, тұрм. ә, біздің ана естай мырзахметов ағамыз ә, кезінде осы мынау қылшақты өзені туралы басқа жерлер туралы өзінің талай әңгімелерін жазып кетті бұны бұл этнонимдерді жаңағы ә, жаңағы топонимдерді жаңағы несін қалпына келтіру үшін бұрынғы жазылған еңбектерді де қарау керек ә, бұрынғы қорғанбек ғалымтайұлы сындарлы сұхбатыңызға үлкен рахмет бізге берілген эфир уақыты да өз мәресіне жақында қалыпты тағылымды тарихтан талай сыр қозғадыңыз сіздің еңбектеріңіз алдағы уақытта да біздің ұрпақ үшін біздің өңір үшін аса маңызды біздің студиямызда қонақта болған қорғанбек аманжолов алаш сыйлығының лауреаты белгілі ақын жазушы келесі кездескенше сау саламат болыңыздар